сәтсіз лот eBay қызметкерлерді жаппай қысқартып жатыр. BlackBerry басшысының айтуынша, бағдарлама құрастырушылары ешкімді бөліп жармаған абзал. Орланған құрылғыға суретке түсіп түрмеден бірақ шықты. Жас өспірімдердің білместігі туралы бағдарламасын. Армысыздар, Пронет бағдарламасының кезекті шығарылымы. Әдеттегідей жаңа технологиялар, концепттер мен гаджеттер жайлы. Хабарда жаппай қысқарту жайлы ақпардан бастаймыз. Тағы да қысқарту. eBay компаниясы қызметкерлердің санын азайтуға мәжбүр болып отыр. Бұған не себеп екенін келесі материалда талдап көрелік. Осылайша Алпауыт жылына 300 миллион ақш долларын үнемдемек ниетте. Ол үшін компания 2400 қызметкерін қысқартуға мәжбүр. Бұл штаттағы мамандардың 7%. Нәтижесінде Алпауыттың Marketplaces, Enterprise және PayPal бөлімшелерінің кеңселерінде біраз орын босайды. Айтпақшы, соңғысы, яғни PayPal төлем жүйесі дербес компания болып жеке шығарылады. Басшылардың айтуынша, заманауи нарықта төлем жүйесінің тиімділігін осылайша арттыруға болады. Айтпақшы, бұған не түрткі болғанын болжау қиын. Әлемдік дағдарыс әсер етті деп айтуға келмес. Компания өткен жылы сатылым көрсеткішін 10% арттырып, 4,9 миллиард долларға жеткізді. Таза пайда 936 миллион болған. eBay өкілдері мәлімдегенде екі компанияға бөлінудің нәтижесінде штатты оптимизациялауда көзделіп отыр. Джон Ченді өткен жылдың жоғары технология саласындағы бірегей тұлғасы ретінде тануға болады. Жақында ол тағы бір мәлімдеме жасап, өзіне назар аудартты. Канадалық Алпауыттың басшысы қалайша операциялық жүйелердің басын қосып, достық қарым-қатынас орнатпақшы. Канада компаниясы BlackBerry-дің бас директоры Джон Чен ақш сенатына хат жолдаған. Мұнда Apple корпорациясы бәрін кем санап, өзінің үстемдігін асырып келе жатқандығы жазылады. Мәселен, iOS пен Android операциялық жүйелерінен басқаларының құқығы шектелген, дейді Джон Чен. Осылайша басшы өз өнімін қорғап қоймай Windows Phone-ның да жағдайына тоқталды. Ол ақш парламентарийлерден бағдарлама құрастырушыларды бәріне бірдей қосымша шығаруға міндеттеу керек дейді. Әйтпесе тек алма мен жасыл роботқа арнап ойын шығару басқаларын кемсітушілік деп хатта жазылған. Мұндайда көбіне Windows бен BlackBerry жүйелері ұмыт қалады, құрастырушылар оларды елемейтін көрінеді. Естеріңізге сала кетейік, Джон Чен бәсекелестеріне қашанда ашық екенін жеткізді. Ал қауіпсіздікті қалайтын батыс елдерінің шенеуніктері BlackBerry смартфондарын қолдайтынын ескерсек, олар Джон Ченнің сөзіне құлақ түру ықтимал. Бұл бастамада нәтиже болса, Канада Алпауыты басшысының абыройы асқақтары сөзсіз. Механикалық қол сағаты мен Apple-дың ақылды сағатының ұқсастығы неде? Екі өнімнің де қуаты бір тәулікке ғана жетеді екен. Сондықтан бұлар Watch құрылғысының сатылымы көптен бері кейінге шегеріліп келеді. Тілшілер осы жағдайға шолу жасап, бір қуат алған алманың гаджеті қанша уақыт иесіне қызмет етеді деген сауалға жауап іздеді. Қосымшаларды белсенді қолдансаңыз, гаджет 2,5-4 сағатта өшіп қалады. Қажет болған уақытта ғана дисплейге үңілген адам құрылғының қызметін 19 сағатқа дейін ұзарта алады. Күту режимінде 3 күн, ұйқыға кетсе 4 күн. Бұл мардымсыз көрсеткіш. Соның өзін Apple бағындыруды көздейді. Ал қазіргі қолда бар ақылды сағат күту режимінде бар болғаны 2, әрі кетсе 3 күн бойы қосулы болады. Графикалық ойын ойнасаңыз 2,5 сағаттан кейін гаджеттің қуаты таусылады. Ал сағаттың жүріп тұрған тілі үнемі көрініп тұрсын десеңіз, батарея қуаты 3 сағатқа жетеді. Сөйтсе, Купертиндықтар процессор мен дисплейдің сапасын арттырғанымен батарейдің мүмкіндігіне көңіл бөлмеген. Ал ретина технологиясы қолданылған экран қуатты көп тұтынатынын білеміз. Атап өту керек, бәсекелестердің ақылды сағаттары да Apple-дың алғашқы өнімінен алысқа ұзап кетті екен. Құрастырушылардың бәрі де бұл көрсеткішті арттыруды қолға алған абзал. Тонаушыларды анықтауда iCloud-тың тигізген пайдасы. Ақштың Хьюстон штатындағы екі жас өспірім енді бұлтты қызметтің мүмкіндігін түсінген болар. Әйтпесе, білместік танытқан олар сол қашықтықтан мәліметті сақтау қызметінің арқасында темір тордың ар жағына жабылды. Техас тұрғынын екі жас өспірім тонап, қалтасындағы 5000 ақш доллары мен планшетін алып кеткен. Ал зардап шеккен адам бірер сағаттан соң iCloud-тағы парақшасында әлгі екі жігіттің суреті мен видеосын көреді. Шефер мырза суреттерді Reddit ресурсына жүктеп жіберген. Кейін бір қолданушы байланысқа шығып, ол жігіттерді танитындығын, олармен бірге оқитындығын айтады. Жолдары болмаған тонаушылар қазір қолға түсті. Полицейлерді күліп қояды. Жастар заманауи мобильді гаджеттің файлдарды синхронизациялау мүмкіндігін білмеуі қызық екен дейді. Заң бұзушылыққа бармай, одан да Пронет бағдарламасын тамашалаңыз. Уақытыңыз болса, сол пайдалы. Хай-тек әлемі мен көптеген қызықты оқиғалардан хабардар боласыз. Келесі көріскенше, күн жақсы.